Асығат соғыстан жараланып қайтқаннан кейін бір орталық мекемеге жауапты қызметке орналасқан. Бір күні бұны мемлекеттік қауіпсіздендіру комитетінің қызметкері шақырған. Түсі суық полковник Асығаттың қайда туғанын, қайда оқығанын, әскерде қай полкта қызмет істегенін, қалай соғысқанын, орталық мекемеге қалай орналасқан, бәрін сұрап отырды да. Ал енді сіз маған неміс фашистеріне қалай сатылғаныңызды, қалай олардың агенті болғаныңызды айтыңыз, деді. Асығат бастапқыда түсінбей қалды. Сөз ызғары санасына жеткенде барып, өне бойы шымырлай жөнелді. Сіз ондай сөзді айтпаңыз, деді кенет даусы дірілдеп кетіп. Жә, жетет, деді кенет полковник даусын қаттырақ шығарып. Бізді әуретпе, одан да шыныңды айт. Асығат осы шынын айтып отырма дегендей полковниктің бетіне таңдана қарады. Жоқ, ол қалжыңда отырған адам секілді емес, қабағы түйіліп, беті сұрланып кетіпті. Асығат әзер сөйледі. Сіз маған жала жаппаңыз. Жала? Қайдағы жала? Гестапоға мына қолхатты сіз бердіңіз бе, әлде мен бердім бе? Ол алдындағы папкадан бір қағазды алып, Асығаттың алдына қойды. Балтық теңізінің жағасындағы бір қалаға шабуыл жасағанда, латыш партизандары гестапо штабының қағаздарының арасынан тауып алыпты. Әлде бұл сурет сіздің суретіңіз емес, ал мына жазу сіздің жазуыңыз емес пе? Қолда сіздікі. Асығат қағазды алды. Бір жапырақ қағаз. Бірақ осы бір жапырақ қағаздың ішінде дүниенің бір бәлесі тұрғандай, жүрегі күні бұрын қобалжи қалды. Қағаздың шетінде фотосурет. Бәлен жылда, бәлен айда неміс басқыншыларының Совет жерінде тыңшысы болуға берген Асығаттың қолы. Фотосуреті де өзінікі, қолхаттағы жазу да өзінікі, тіпті қолды да өзі қойған. Асығаттың маңдайына мұздай тер бұрқ ете қалған. Енді не айтасың, бәрі де анық емес пе? Ештеңе де анық емес, деді кенет Асығат, даусы қатты шығып кетіп. Соғыста мен 122 миллиметрлік корпустың батарея командирі болдым. Енді бұл қолхат қайдан келді? Суретте жазуда өзіңіздікі екенін танбайсыз ғой. Иә, бәрі менікі. Бірақ мен еш неміспен кездескен, сөйлескен жан емеспін. Рас, соғыс болар жылдың қасында Ригада әскерде жүріп, кемемен Гамбургке неміс мемлекетінің азаматтығындағы адамдарды апарып, ол қаладан біздің адамдарды алып қайтқан әскери конвойда болғаным бар. Полковник оның сөзін бөліп жіберді. Мүмкін бұл қолхатты сонда берген шығарсың, жағаға шығып бедіңдер? Иә, жағаға шығып 2 сағаттай қалған қаланы араладық, бірақ мен жұрттан бір қадам бөлінген жоқпын. Қысқасы былай, деді полковник. Сенің мынандай қолхатыңды көре тұрып, бізден бөтен адамдар болса, өзіңді әлде қашан тұтқынға алар еді. Әзірге сенің ешкіммен байланысың жоқ екендігін анықтап отырмыз. Мүмкін бұл қолхатты бермеген боларсың. Кенет полковник Асығатқа түйіле қарады. Әлде бердің бе? Біреудің азғыруымен беруің де мүмкін ғой. Әйел, ақша, арақ дегендер бар. Қателесуің мүмкін, тым жассың ғой. Ойлан, қалай болды, сен азғырған кім? Шыныңды айт. Ұсынған басты қылыш кеспейді. Ал егер шыныңды айтпасаң, бізге өкпелеме. Бәрібір біз анығына жетеміз. Асығат басында қандай қауіптің төніп тұрғанын енді түсінді. Түсініп, жылап жібере жаздады. Алға басқан аяғы кейін кетіп үйіне әзер жетті. Ертеңіне өзімен әріптес және сырлас жолдасына қандай пәлеге ұшырағанын айтты. Анау бұған бірден үрке қарады. Онда сен біздің аппаратқа қалай кіріп кеттің, деді Асығатқа сезіктене көз тастап. Біреу дәл маңдайынан ұрып жібергендей, Асығаттың көзі қарауытып кетті. Әзер құламай қалды. Бір күні оны бөлім бастығы шақырды. Бұл бір байсалды, жан дүниесі кіршіксіз әділетті кісі еді. Оған Асығат жағдайын сектор қызметкері айтты ма, әлде өзімен сөйлескен полковник жеткізді ме, белгісіз, әйтеуір маймөңкелемей негізгі әңгімеге бірден көшті. Қалай десе де сені неміс тыңшысы дегенге мен сенбеймін, деді бөлім бастығы. Сондықтан анығына жетпей күні бұрын қызметтен босатуды дұрыс көрмедім. Әлі де тексерсін, ал сенен бірдеме сұрайын деп едім. Сұраңыз. Маған партбилетіңді берші, деді ол сәл кідіріп. Асығат жүрегі аттай толап төс қалтасынан партбилетін алды да бөлім бастығына берді. Бөлім бастығы бірінші беттегі Асығаттың суретіне қарап сәл отырды да сөзін қайта бастады. Сен майданда жүргенде жау тылына не жау шебіне барлауға барып көргенің бар ма, деді. Мен алыстан атылатын зеңбірек батареясында істедім, барлаушы болған емеспін. Анкетаңнан көрдім, партияға соғыс алдында 40 жылы кірген екенсің, содан бері партбилетіңді жоғалтқан әлде біреуге берген кезің болған жоқ па? Жоқ,
Портбилетім үнемі өзіммен бірге. Оны өмір бойы мына жүрегімнің үстіндегі сол жақ қалтамда сақтап келемін. Ғажап екен, деді ойлана бөлім бастығы. Соғыста ғой барлауға шығарда, жау тылына барарда әскери документтерін, портбилетін парткомға тастап кетем емес пе? Ал сен портбилетіңді өмір бойы өзіңмен бірге алып жүріпсің. Сонда ана қолхаттағы сурет қайдан келді? Айнымаған мына портбилетіңдегі суретің. Асығат боп-боз боп төмен қарады. Білмеймін. Осындай сурет бөтен жерде де болуы керек қой. Мысалы есеп карточкаңда, бірақ есеп карточкаң тылда қалыпты. Қысқасы, бұл сурет гестапо қолына түсуі мүмкін емес. Бөлім бастығы кенет басын көтеріп алған. Сен әскерге қай жылы шақырылдың? 40-шы жылы. Ол кезде соғыс тұсындағыдай емес, әскерге шақырылған жігіттің киім-кешегі қағаздары өзі қызмет істеп жүрген полктың қоймасында сақталатын еді ғой. Ұмытпасам, және әскерден босанғанда солдат сол киімдерін өзі киіп қайтатын. Соғыс басталғанда сен қайда едің? Соғыс басталардан 3 күн бұрын мен Рейк әскери саяси қызметкерлер дайындайтын оқуда едім. Заттарың ше? Әлі күнге дейін есімде, сол Ригадағы Криша Барон көшесі 92-ші үйдегі әскери қоймада болатын. Керек болып чемоданымнан 1-2 қағазымды алғаным да бар. Асығат кенет елегізіп. Бірақ біз соңынан Ригадан шегінгенде мен қала шетіндегі көпір күзеттерінде болып, ондағы заттарымды, қағаздарымды қайтып ала алмадым. Сол қоймада қалып қойды. Байтал түгіл басқайғы дегенде қоймаға соғуға мүмкіншілік болмады. Асығат әлденеден үміттенгендей көзінде бір жарқып нұр пайда болып ойлана. Әлде, міне осы оқиға қазір есіне түсті. Тек артынан барып совет әскерлері шегініп, Ригаға фашист басқыншылар кіргеннен кейін сондағы қоймада қалған саяси қызметкерлердің қағаздарының ішінен суреттерін, басқа документтерін тауып алып, бұлар біздің тыңшыларымыз деген жалған қолхаттар және басқа сенім қағаздар жасап совет жеріне әдейі таратқаны белгілі болды. Бірақ бұның бәрі соңынан ашылды. Ал жоғарғы жақтан нұсқау келіп, мұндай пәледен ақталғанша Асығаттың құр шықпаған жаны қалғанды. Инектей боп жүдеп бітуге айналған. Отаны халқы үшін жанын қиюға бар адамды сен сатқынсың деп кінәлау кімге болса да жеңіл тимесі керекті. Осы бір жан күйінер оқиға есіне түскен Асығат баласының араққа салынуы осындай бір ауыр күйіктің салдары екеніне шек келтірмеді. Бірақ Еркебұланын сондай жамандыққа жеткізер ол қандай күйік? Дәл осы кезде Асығаттың ойын әйел бөліп жіберді. Мүмкін оның мұндай жағдайға жетуі жұлдыздың кетіп қалуымен байланысты шығар, деді әйелі. Күйеуі жалт қарады. Қайдағы жұлдыз? Әйел болған оқиғаны айтып берді. Енді Асығат баласын көруге бұрынғысынан да асыға түсті. Еркебұланның басына түскен ауыр кеселдің себебін білу керек. Бірақ Еркебұлан ол күні таң ата келіп сөйлеспей жатып қалды. Ертеңіне де сөйтті. Әкесі ебін тауып оның шаламез мас кезінде сыр тартып ақ болса, баласы бұрынғысындай сыр ашпады. Тек жаным ауырады деген бірақ сөзбен жауап берді, кетіп қалды. Ал Еркебұланның адам шошынарлық қылықтары күннен күнге үдей түсті. Әкесі ақырында баласын дәрігерлерге көрсетуге мәжбүр болды. Еркебұланмен ұзақ сөйлескен екі дәрігер жас жігіттің соңғы кезде айтып жүрген мен секілді құнсыз адамның дүниеде тұруының еш қажеті жоқ. Сендерді де өзімді де әуретпеймін, қинамаймын, көп кешікпей өлемін деген сөзін өз құлақтарымен естіп, екеуі бірде Асығатқа. Балаңыз шатыса бастаған депрессияның бір ауыр түріне ұшыраған, тезірек жындыханаға жатқызып емдеу керек. Әйтпесе өзіне өз қол салып жүру мүмкін, деді. Жалғызында ондай аурудың кішкентайынан белгісі жоқ екенін білетін әке. Мүмкін бұның істеп жүргенінің бәрі арақтың салдары болар. Бұрын ішіп көрмеген жігіт бірден салынып кеткендіктен өзіне өзі тоқтата алмай жүрген жоқ па? Дей келіп дәрігерлерге өтініш жасады. Алдымен арақтан емдеп көрсеңдер қайтеді. Арақ ішуден жазылса, ар жағында қандай кеселі барын сосын іздеп көрер едік. Жоқ деген үзілді кесілді сөйлеп, мұндай сырқаттың маманы саналатын профессор әйел. Балаңыздың арақ ішуі сол депрессияның салдары. Ол көңілін жанын жеп бара жатқан жаман ойлардан, мазасын алып қорқытатын құбыжық сезімдерден құтылу үшін арақ ішеді. Өзіне жеңілдік іздейді. Әрине, арақ бұған жеңілдік бермейді. Әрі-беріден кейін ауруын асқындыра түседі. Содан барып ол өлемін, дүниеде тұрғым келмейді деген сөздерді айтады. Дұрысы, балаңызды қазір арақтан емес, негізгі кеселінен емдеу керек. Және тез емдетпесеңіз өкінішке ұрынып жүруіңіз ақиқат. Ақырында дәрігерлер Еркебұланды тезірек жындыханаға жатқызу керек деп шешкен.
жындыханаға жатқызу секілді жан түршігерлік әрекетке әке-шешесі жалғыз ұлдарын қанша қимағанмен амал жоқ, бөтен лаждары болмай дәрігерлердің айтқанына көнді. Міне осында шешімге келген Асығат кеше түс ауа жердің үстіменен барып астыменен қайтқандай болып, жалғыз ұлын жындыханаға апарып салған. Әке-шешеге бұдан артық қасірет болар ма? Шешесі баласын әкеткенде құлаған, басын қайтадан көтере алмады. Онсыз да жүрек ауру адам енді әлсін кемсеңдеп жылап қайғыдан бір жолата жатып қалды. Ал әкесі көрер таңды көзімен атқызып, түні бойы өз бөлмесінде ерсілі-қарсылы жүрді де қойды. Жалғыз баласы қазір жындыханада жатқан есіне түсіп кетсе болғаны өкіріп жылап қоя береді. Содан кейін ақырын созыла қайта тұрып, аяғын ілби басқан сынық қанат жаралы құстай, құлыным-ай құлыным, қор болдың ғой деп күйіне дауыстап тағы жүріп кетеді. Бұл түнде Асығат қанша ойласа да баласын мына сұм кеселден қалай құтқарудың жолын таба алмады. Бар болғаны Еркебұланның сәби кезіндегі кейбір тәтті қылықтарын, жаның риза еткен суреттерін есіне түсірумен болды. Әлі есінде сол сурет көз алдында тұр. Міне қолына бір шумақ гүл ұстаған, қозыдай монтиған Еркебұланын Асығат алғаш рет мектепке апара жатыр. Құшақтап бетінен сүйіп, жолың болсын құлыным, жақсы оқы дейді әкесі. Жақсы оқимын көке дейді Еркебұлан көзі жаутаңдап. Уәдесінде тұрған баласы мектепті алтын медальмен бітірген күнді қалай ұмытсын. Үстінде қара костюмі, ақ көйлегі бар уыздай жасөспірім әкесіне еркелей қарап алтын медалін көрсетіп тұр. Көзінде күн сәулесіне бергісіз қуаныш. Тағы бір сурет, былтырғы кездесу. Аэропортқа барған әкесіне самолеттен түсе сала жүгіріп келе жатқан Еркебұланы. Кім бұны? Дипломды инженердер. Бала. Шіркін, дүние-ай, нелер қызық күндерді басынан өткізген екен ғой Асығат. Әсіресе Еркебұланымен байланысты қуаныштарды айтсаңдаршы. Сөйткен жалғыз ұлы. Иә, жалғыз ұлы. Кім ойлаған сол бір күні мұның жалғыз ұлы боларын. Қандай қайғыдан басталып еді, арты қуанышқа айналған сол бір күн. Қандай қайғыдан. Тоқал тамның есігінің алдында тұрған бидай өңді бұта көз келіншек қолында ұйықтап кеткен бір жастан асып бара жатқан кішкентай қыз баласын жанындағы шыбықтан тоқиған қорапты қоларбаға салды. Үстіне түйе жүн шай көрпені жапты. Сосын балаға қарады. Бала әппақ әдемеді. Кішкентай томпақ еріндері сәл-пәл ашылып пысылдап ұйықтап жатыр. Келіншек ауыр күрсінді. Сөйтті де кенет мейірімі түсіп кетіп, еңкейіп баланың маңдайынан шөп-шөп сүйіп алды. Қарлығашым, жұлдызым, енді сен менің қызымсың, деді ол насаттана күбірлеп. Бұл келіншек Асығаттың әйелі Қырмыз еді. Осыдан бір ай бұрын күйеуі поезд қағып, қыршын кеткен көршісі Базаргүлдің өкпесінен суық тиіп қатты ауырып қалған. Жақында ғана ауылдан көшіп келген жас семьяның бұл арада жанашыр бөтен ағайын туыстары болмаған соң, шешесі ауруханадан шыққанша қарай тұруға Базаргүлдің кішкентай қарлығашын Қырмызы алып қалған. Бірақ 5 күннен кейін Базаргүл ауруханада жатып дүние салған. Асығатқа қосылғанына жылдан асып кетсе де, әзірге бала көтермеген Қырмызы енді не істерін білмеді. Бір жеті болса да бауырына сап, үйреніп қалған жас әйел сүп сүйкімді қарлығашты нәрестелер үйіне беруге қимады. Ал баланы ала қоятын Базаргүлдің бөтен жақындары табылмады. Ақырында аналық сезім жеңді. Қарлығашты енді өз бауырына салмақ болды. Міне содан бері бір ай өткен. Осы бір айдың ішінде Қырмызы жұлдызға әбден үйренді. Оның өзінен тумағанын да ұмытып кетті. Егер бұны аламын деген Базаргүлдің жанашыры табыла қалса да, енді ешкімге де бермеймін деп, қазір сәбиді айналып толғанып тұрғаны да содан еді. Қырмызы ұйықтап жатқан баладан көзін алмай сүйсіне қарап біраз тұрды. Дәл осы кезде жанындағы қалың ағаш арасындағы жолдан ат дүбірі естілді. Сөйткенше болған жоқ, дәл қасынан бір салт атты кісі өте берді. Кертөбел аттың үстінде оба тастай боп қожбан қара жігіт бір жамбастап отыр. Әйелге қарады. Көзінде ашу, ыза, өкпе. Қырмызы дір ете қалды. Қырмызының бұл көп жылдан бергі қасы еді. Қаражан бұдан 2 жас үлкен болатын. Екеуі бір мектепте оқығанды. Қырмызы жаңбыр жауған жас гүлдей қандай әдемі және нәзік болса, Қаражан кескен томардай шомбал денелі, сондай дөрекі мінез рабансыз еді. Қырсық қырын алса 40 қырдың астынан табады. Осы Қаражан 9 класста оқып жүргенде Қырмызыға өлердей ғашық болған. Және құрғана жақсы көрген жоқ, қыздың дәл бір көлеңкесі тәрізді қырсыңынан қалмай қойды.
Ал нәзік ойлы сұлу Қырмызы Қаражанды сүймек түгіл, оны көрсе жүрегі айнып, өзіне ғашық жігіттің жүрген жерінен бойын аулақ салды. Бірақ соғыста әкесі өліп, сырқат шешесі мен үлкен анасының қолында қалған жасөспірім қыз Қаражаннан оңай құтыла алмады. Оған себеп Қаражанның әкесі колхоз бастығы, ал Қырмызының жездесі сол колхоздың бас бухгалтері. Оған бастығының ықпалы өктем. Оның үстіне қарға баласын әппағым, кірпі баласын жұмсағым деп сүйеді дегендей, әкесі Сотқар баласын айтқан екі етпейді. Ал Қырмызының жездесі бір шырпыны екі бөліп, от жағатын пайдақор кісі болатын. Қысқасы бұл екеуі жең астынан жағаласып құда болды. Бірақ бұл кезде колхоз бастығының баласы өзімен бірге оқып жүрген бір бала жігітті пышақтап, 2 жылға сотталып кетті. Қаражан мезгілін өтіп абақтыдан қайтқанша Қырмызы Алматыдағы университетке түсті. Содан 2 жылдай өз колхозына келмей қойды. Бұл кезде шешесі мен жездесі бірдей өліп, 2 баласы мен жесір қалған апасы сиыр фермасында сауыншы болып жұмыс істеп жүрген. Оның күйеуінен қалған мал-мүліктің біразын колхоз бастығы сіңліңе берген қалың малымның тәуі деп ебін тауып қайтарып алды. Бірақ бұл дүние оған да оңа бермеді. Көз бояп колхоздың жылдан жылға жоспарын орындаған боп, күрке тауықтай күмпейіп жүрген колхоз бастығының көп кешікпей сыры ашылды. Толып жатқан озбырлық, жемқорлық қылмыстары айқындалып орнынан түсті. Әне-міне сотталады деп жүрген кезінде ода кенет дүние салды. Әке арқасында ойына келген істеп жүріп өскен Сотқар Қаражанға амал жоқ өз күнін өзі көруге тура келді. Бірақ қандай жұмысты міндетіне алмасын, шын көңілмен істей алмады. Осындай мінездің арқасында тамағы сау қаратасты қақ жарардай қарулы жігіт шөре-шөре боп ауыл арасындағы жұртқа жексұрын көріне бастады. Өстіп жүргенде шешесі өлді. Жалғыз қалған Қаражан бұрынғыдан бетер бүліне түсті. Арақ ішіп төбелес шығаратын болды. Міне осындай бір жылы колхозға Қырмызы келді. Тал шыбықтай бұралған қос бұрымы жерге түскен жігіт біткен қызығып тамсанарлықтай сұлу қыз. Әсіресе Қаражан іші күйіп өртеніп өле жаздады. Кешегі қалың малы төленіп бүгін ертең алам деп жүрген Қырмызысы міне енді Қаражанға көзінің қырында салар емес. Кенет осы бір қызға деген өшпенділік оның бойын билей бастады. Қаражан сонау 10 жылдықты бітірген сауық кеште бірге оқып жүрген жолдасына Қырмызы үшін пышақ салған. Қырмызы сол кеште колхоз мұғалімнің баласы Мұқашпен билеп жүргенді. Қаражан бала жігітті былай шағырып алып, сен менің қалыңдығыммен билеуді қой деп қалш-қалш етті. Оған Мұқаш, қызық екенсің, кімнің кіммен билегісі келсе сонымен билеуге ерк емес пе? Деді. Дөрекі Қаражан, жоқ, Қырмызыға сенмен билеуге мен рұқсат етпеймін деп бұрынғысынан бетер шытынай қалды. Қаражанның ашулы сөзін естігенде Қырмызыны кенет намыс билеп кетті. Ол Қаражанға жеркеніне бір қарады да Мұқашты құшақтай биле жөнелді. Билегенде қандай, жай әшейін емес бір тамаша қуанышқа берілгендей, бала жігіттің құшағына кіре әлсін-әлсін әлденен айтып сыңқылдай күліп шыркөбелек айналды. Қаражан Қырмызының өзін мазақтап жүргенін түсінді. Намысқор ызақор бала өзін өзі ұстай алмай Мұқашты қыз құшағынан жұлып алды. Әй-шайға қарамай қаны қарайып кетіп, етігінің қоншындағы пышағын көзді ашып жұмғанша суырып үлгерді де қорғанудан ой жоқ жігітке сілтеп қалды. Әйтеуір абырой болып пышақ Мұқаштың кеудесіне емес, сол жақ иығы мен сол қолының қарнына тиді. Колхоз дәрігері жедел жәрдем көрсетіп, қатты жарақаттанған Мұқаш тірі қалды. Оқиға қыруар жұрттың көзінше мектеп залында болғандықтан колхоз бастығының баласы сотталып кетті. Онда да әкесінің арқасында 2 жылға кесілді. Қаражан Қырмызыны құр қызғанып қойған жоқ, өзінің өмірінің осылай сәтсіз басталуын ол содан көрді. Өзімшіл дүлей жігіт өз айыбын түсінбеді. Түсінсе де түсінгісі келмеді. Сол Қырмызы қазір міне қауызын жарған қызғалдақтай көздің жауын алып тұр. Ал Қаражан болса